Сәлеметсіздер ме, тыңдаушылар? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы операциялық жүйенің даму тарихы. Операциялық жүйенің даму тарихы программалық ақпаратты қамтамасыз ету эволюциясымен қатар дамып отырады. VM-нің элементтік базасы, жылдамдығы, жад сыйымдылығы, басқару тәсілдері және ақпаратты өңдеу мүмкіндігімен сипатталады. Электронды есептегіш машинаның бірінші буыны 1946-1956 жылдары аралығында болды. Яғни электрондық шамдардың элементтік базасы ретінде диодтар мен триодтар болды. Алғашқы машиналар буында Джон фон Неймен тұжырымдамасы мен электронды есептеуіш машиналардың негізгі логикалық принциптері жүзеге асырылды. Бұл буынды электронды есептегіш машинаның сенімділігі өте төмен болды. Электронды есептегіш машинаның екінші буыны 1956-1962 жылдар аралығында 1956 жылы ақышта әзірленді. Элементтік базасы ретінде жартылай өткізгіш элементтер, транзисторлар болды. Электронды есептегіш машинаның үшінші буыны 1962-1971 жылы аралығында жартылай өткізгіш элементтердің электрондық схемаларда пайда болуы, жедел жадтың сыйымдылығы және электронды есептегіш машинаның сенімділігі мен жылдамдығын айтарлықтай ұлғайтты. Элементтік базасы ретінде интегралдық схемалар жасалынды. Осы кезеңде Basic, Pascal программалау тілдері әзірленді. Пайдаланушының машинамен диалогы үшін графикалық интерфейс, манипулятор және тінтуір пайдаланылды. Суретте көріп отқандарыңыздай, Basic программалау тілі интерфейсі, онан кейінгі Pascal программалау тілі интерфейсі, электронды есептегіш машинаның төртінші буыны 1978 жылдан бастап қазіргі уақытқа дейін созылады. Яғни элементтік базасы үлкен интегралдық схемалар, сызбалар болып есептеледі. Яғни микроэлектрониканың қарқынды дамуы, сапалы жаңа функционалды құрылғы микропроцессорларды дамытты. Осыдан машиналардың мүмкіндіктері кеңейді, өнімділігі жоғарылады және құны төмендеді. Бұл барлық машиналар суперкомпьютерлерге жатады деп есептеуге болады. Көріп отқандарыңыздай, фон Неймен ғалым фон Неймен суретте. Фон Неймен архитектурасы мына сұлбада көрсетілген, яғни жады басқару құрылғысы, арифметикалық логикалық құрылғы, яғни жады мен басқару құрылғысы және арифметикалық логикалық құрылғылар бір-бірімен байланысты және енгізу шығару құрылғылары. Яғни осы үш принципте фон Неймен принципі жұмыс жасайды. Фон Неймен принципімен сипатталған электронды есептегіш машинаның тізбегі әрекеттесуі классикалық архитектурасы мен бір орталық процессордан тұрады. Орталық процессордың функционалдық түйіндері және электронды есептегіш машина құрылғыларымен байланысы жүйелі магистралы бойынша жүзеге асырылады. Ол уақытты бөлу режимінде қолжетімді. Жүйелік магистрал бұл шиналарға топтастырылған байланыс желісі, деректермен және командалармен алмасу әдісін, басқару және бақылау сигналдарын жіберу. Шина бұл үш типтегі әртүрлі дәрежелеріндегі және өнімділігіндегі желілер жиынтығы, яғни басқарма, адрес және база болып есептеледі. Кез келген шиналардың негізгі сипаттамасы ретінде оның разрядтылығы мен алмасу жиілігі арқылы анықталатын өткізу жолағы ақпаратты беру жылдамдығы болып табылады. Деректер шинасы екі бағыттағы командалармен деректерді жіберу үшін қызмет етеді және негізгі шина болып табылады. Разрядтар санын жүйелік магистрал разряды анықтайды. Яғни электронды есептегіш машинаның барлық құрылғылар арасында ақпарат алмасудың жылдамдығы мен тиімділігі орнатылады. Адрестік шинасы құрылғының адресін беру және анықтау үшін қызмет етеді. Қазіргі уақытта ақпарат алмасу қажет болғанда және бір бағытты немесе екі бағытты болуы мүмкін. Адрес шинасы қолжетімді жедел жадтың ең жоғарғы ықтимал көлемімен негізделеді. Басқару шинасы қосалқы шина, енгізу шығару құрылғылары және жады мен процессор жұмысын синхрондауға арналған.
жүйелік жад оның міндеттерін процессормен орындау контекстінде оны қарастыру қажет. Ол өзіне аса оперативті жад құрылғысын, кеш жадысын, оперативті есте сақтау құрылғысын және тұрақты есте сақтау құрылғыларын қамтиды. Дербес компьютердің құрылымдық схемасы көрсетілген суретте. Бағдарламалар командалар мен операндтарға қол жеткізу үшін оларды адрестері пайдаланылады. Олардың адресі ретінде электрон есептегіш машина жадысындағы ұяшықтар нөмірі анықталады. Қазіргі заманғы электрон есептегіш машинаның кезгелген бағдарламасы команда жүйесінен құралады. Олар келесі топтардан тұрады. Деректерді алпы орналастыру командалары және адрестерін жүктеу, арифметикалық командалар мен салыстыру командалары, логикалық командалар, ығыстыру командалар, енгізу-шығару командалар және тағы басқа. Операциялық жүйе келесілермен қамтамасыз етілетін бағдарламалар жиынтығы, ресурстар мен басқару, компьютердің барлық ақпараттық құралдарының жұмысы, процестерді басқару, бағдарламаларды орындау, олардың компьютер құрылғысы мен деректермен өзара әрекеті, қолданушы интерфейсі, яғни компьютер мен қолданушы арасындағы сұхбат, айқындалған қарапайым командаларды, ақпаратты өңдейтін операцияларды орындайды. Қарапайым жағдайда операциялық жүйе келесі негізгі компоненттерден тұрады: файлдық жүйеден, сыртқы құрылғылар драйверлерінен, командалық тіл процессорынан. Операциялық жүйелер бұл кезгелген дербес компьютердің аппаратты құрылғыларын толықтырады, және де қолданбалы программалардың ішкі құрылғыларын, қарым-қатынасын, адамның сәйкес командалар көмегімен машинаны басқаруына мүмкіншілік тудырады. Операциялық жүйе қолданушы мен программаның қорғалуын қамтамасыз етеді. Программаны іске қосады, компьютерді басқарады. Әрбір программа операциялық жүйенің қызметін қолдана отырып, қызметті көрсететін операциялық жүйемен жұмыс жасайды. Операциялық жүйені таңдау өте қажетті, себебі таңдалған операциялық жүйеге дербес компьютердің жұмыс істеу қабілеттілігі мен деректер қорғалуының деңгейі тәуелді. Операциялық жүйе құрылымы келесі модульдерден тұрады. Базалық модуль – операциялық жүйе ядросы, файлдық жүйе мен программа жұмысын басқарады. Сыртқы программа мен файл арасында алмасу мен оған қатынас жасауды орнатады. Командалық процессор бірінші кезекте пернетақтадан түсетін пайдаланушы командаларын орындайды және талдайды. Сыртқы құрылғы драйверлері бұл құрылғылардың процессорымен жұмыс істеу үшін программалық қамтамасыз етіп отырады. Әрбір сыртқы құрылғы ақпаратты әртүрлі және ерекше тәртіпте өңдейді. Қосымша сервистік программалар утилиттер деп айтылады, пайдаланушының компьютермен байланысу процесін жан-жақты және ыңғайлы етеді. Құрылғыларды ұйымдастыру. Операциялық жүйе құрылғылар синхронды және асинхронды болып бөлінеді. Енгізу-шығару жүйесі операцияны шығарған программалық модульге қатысты орындалуы мүмкін. Ол синхронды және асинхронды режимде. Синхронды режимде программалық модуль өз жұмысын енгізу-шығару операциясы толығымен біткенше тоқтата тұрады. Ал асинхронды режимде программалық модуль өз жұмысын мультипрограммалық режимде енгізу-шығару операциясымен бірге орындайды. Енгізу-шығару ішкі жүйесі синхронды және асинхронды енгізу-шығару операциясымен сұраныстың қажеттілігіне қарай қамтамасыз ету керек. Енгізу-шығару жүйесінде көбінесе синхронды процедура қолданылады, себебі ол көп уақыт мерзімін алады. Енгізу-шығару операциясында ішкі шақыруларда асинхронды процедуралар қолданылады. Операциялық жүйе есептеу жүйесінің құрылғылары мен қолданбалы бағдарламаларды байланыстыратын, сондай-ақ құрылғылар мен есептеу процестерін басқаруға мүмкіндік беретін, оның ішінде ресурстарды да бөле отырып басқару бағдарламаларының жиынтығы болып есептеледі. Тыңдағандарыңызға рахмет.